Қазанғап бірде жолаушылап көптен бері көріспеген Үсен төренің үйіне келеді. Үсен төре де төрге шығарып әңгімелесіп, домбыра тартқызады. Қазанғап күй тартып отырғанымен жолдан шаршап, шөлдеп келгесін шәй ішкісі келіп, шәй құйып отырған әйелге қолын сілтеп отырады. Бірақ әйел ештеңе түсінбей, күйге елтіп отыра береді. Күйді орындап болған соң, Үсен төре бұл қандай күй деп сұрайды. Қазанғап бұл күйдің атын қоймадым десе, Үсен төре манадан бері күйшінің қол сермегенін түсініп, мына күйдің аты Шыныаяқ тастар болсын. Себебі сен қолыңды Шыныаяққа қайта-қайта сермеп шәй сұрадың. Мұны келін түсінбеді деп, Қазанғап та бұған келісіп күйдің атын Шыныаяқ тастар деп атапты.